Сәлем, достар, сіздермен бірге Олжас Менғали. Кей бро көрерменнің сұрауы бойынша Шотланд партиясы жайлы видео түсіре аласыз ба деген. Біріншіден, меселге айтарым, мына кітапты жүктеп алыңыздар. Открытые дебюты на пути к испанской партии. Бұл кітаптың авторы Игорь Лысый және Роман Овечкин. Игорь Лысый, Роман Овечкин, халықаралық гроссмейстер, мықты бапкер, Игорь Лысый да халықаралық гроссмейстер. Екеуі де тәжірибелі ойыншылар. Мазмұндамасын бір қарап шықсаңыздар, білесіздер. Орталық дебют, Королевский гамбит, Венская партия, дебют Слона, дебют Панциани, Белградский гамбит, Вариант Глека, дебют Четырех коней, Шотландский гамбит, Шотландская партия, Итальянская партия, гамбит Эванса. Мен осы варианттардың барлығы осы кітапта көрсетілген. Сіздер мысалы 102-ші бетке барасыздар да, мынақтан басталады. Шотландский гамбит. Шотландский гамбитте не істеу керек? Мысалы, Шотландский гамбиттегі тірліктер қандай болу керек? Содан кейін Шотландская партияда не істеу керек деген сияқты. Себебі мен 10 минуттық немесе 15 минуттық видеоның ішінде Шотланд гамбитін, Шотланд партиясын толыққанды егжей-тегжейлі зерттеп бере алмайым. Ол өте қиын және өте ауқымды ақпарат болып саналады. Мен осы кітапты сіздер жүктеп аласыздар. Интернетте бұл тегін, ешқандай қиындығы жоқ. Жүктеп аласыздар да өздеріңіз шахматтарыңыздың алдыңызға қойып, тізуге тырысу керексіздер. Мен қаншама бет, бақандай 50 бетке жуық ақпарат бар. Я мысал 102-ші беттен басталады, 155-ші бетке дейін, 103-ші беттен 155-ші бетке дейін осы Шотланд гамбитіне немесе Шотланд партиясына байланысты ақпарат беріледі. Екінші кітап ол Берлинская защита. Игорь Лысый және Роман Овечкин. Бұларда мазмұндамасын қарайсыздар, мазмұндамасын қараған кезде көптеген варианттарды қарап шығасыздар. Міне, анти-Берлин қандай болады? Сирек кесетін жағдайлардың барлығы қалай болатын, Берлинский эншпиль қандай болады екен, бұның барлығын емеркін көрсеңіздер болады. Ал енді біз өзіміздің Шотланд партиямызға көшейік. И4, И5, жауынгер негізгі орталық қойды, АТФ-3, АЦ-6, Д4, ЕД, АТ-4. Сонымен бұл жерде қараларда екі мүмкіндік бар. АТФ-6 деген және піл С5 деген екі жүріс бар. Сол себепті сіздер таңдайсыздар. Бірінші АТФ6, АЦ6 жедік, БЦ және И5. Мына атқа шабу жасалынады. Вәзір И7 байлау әдісін пайдаланады. Ат вәзір И2, Д5 және С4. Мына негізгі орталықта тұрған аттың көзін жоюға тырысады. Ат Б6, ат С3. Көрдіңіздер ғой, мына уәзір пілге, піл тураға, немесе ладияға, немесе кемеге келер жасап тұр. Уәзір Е6, мына пілдің жолын ашқысы кеп тұр. Барынша уәзір И4, Ж6, піл Д3, піл Ж7, Ф4, патшан сарғызды, бізде патшан сарғызды. А6, Б3, Д5, жедік, жедік, уәзір Ф3. Міне, Д7, жедік және С5. Міне осындай вариант. Піл А3, ат кеме, ат С8. Ақтар деген барынша патшаның қапталында шабу жасауға тұрсат, ал қаралар болса өздері орталықтағы тірліктерін бастайды. Міне вариантынандай, келесі вариант көрсетейін. Мысалы, бұл жерде АТФ6 деп жүрет. Мына АЦ6-ны қарадық қой. Екінші мүмкіндікті қарайық, АЦ3 деген. АЦ3, я АЦ3. Піл Б4 байлайды. Бұлай әдемілеп тұрып байлайды. АЦ6, жедік және піл Д3. Мына негізгі орталықтағы сарбазды қорғауға тырысады. Д5, жедік, жедік және патшан сарғызды. Патшан сарғызды піл Ж5. С6, уәзір Ф3. Және піл Д6. Мен осындай жағдайлар болады. Қаралар, ақтар өздері деген барынша шабу жасауға тырысады, ал қаралар болса, мына Б жолын пайдаланып, осы уәзірдің қапталында ойнауға тырысады. H3, B8, B1, H6, F4, былай
2, C5, C3. Мен осындай вариантты бір қарап шықсаңыздар болады. Келесі Шотланд партиясына байланысты. Келесі іс-әрекет ол біл C5 деп жүрі мүмкін. Бұл жерде 2 негізгі жүріс бар. Біреуісі ат B3 деген, екіншісі піл I3 деген. Және екіншісі бар, үшіншісі бар екен. Көрейік. B3, B6, C3. Ат F6, вәзір 2, D6, піл I3. Бұлай патшаны сарғыздық. I7, F3. Бұлай және жедік-жедік. Ат D4. Жедік-жедік. Бұлай F2. Бұлай және піл B5. Міні варианттар осындай болады. Келесі вариант Шотландтағы ол піл I3. Онда F6. Бәрлігі мына D4-тегі атқа шабу жасайды. C3, I7, C4, I5. Әрине, бұны беруге болмай. Бұны беріп қойсаңыздар, қиналасыздар. I2, G6, патшаны сарғыздық, D6, F3, лай, және ат D2, піл B6. Мен осындай варианттардың бірі. Және үшінші вариант ол, бұл жерде C6 деп жүреді. Вәзір F6, вәзір F3, G7, D2, лай, B3, A4, D2, G7, лай, және G1. Мені жартылай ашық тік жолды пайдалануға тырысады. Патшаны сарғызды. I3, G7, F5, I5, G7, шах. Және патшаны ұзын жаққа кіргізді. G6. Мін осындай позиция. C5. Қарап шықсаңыздар болады. Және Шотланд партиясына байланысты келесі мәселе. Тағы мәселе бір қарап берейін. Мысалы, G7. Мысалы, бұлай жүрі жүрі мүмкін. Бірақ бұл вариантты бұлай да жүріу мүмкін. Мысалы, бұлай да жүріу мүмкін. Бұл жерде әрине қарамен бұлай C5-ге жүрге тұрсы көріп. Мысалы, ақтар C3 деп жүретін болса, онда ат F6 деп жүрістіп. Міні бұл ақпаратты да, мына Игор Лысы және Роман Овечкиннің кітабынан бұл ақпаратты алдым. Мысалы, ақтарда бұл жерде 2 мүмкіндік бар. Бірінші бұлай жүрген мүмкіндік бар, және екіншісі E5 деп жүрген мүмкін. Мысалы, бұлай жейтін болса, онда піл B4, итальян партиясына кетіп қаламыз. Патшаны сарай кіргізді, C3, D5, бұлай, ат I7, G7, D6, піл G5, G7, бұлай, және H6. Қаралардың жағдайы әбден бәрігі дұрыс бұл жерде, ешқандай қиындығы жоқ. Немесе, екінші вариант, ол мысал бұлай жүрет, ол бұлай жүрет, онда сіз деген D5 деп жүрістір. Ол бұлай жүрет, бұлай, және піл B6, AC3, патшаны сарайға кіргіздік, патшаны сарайға кіргіздік, және піл F5. Қаралардың ешқандай жағдайы қиналып тұрған жоқ. Шотландский гамбит, Шотланд партиясы, бәлігін тағы да бірет, бір қарап шықсаңыздар видеоны, баяу көріп шықсаңыздар болады. Сонымен бұл тағы да бір ескертем, 10-15 минуттық видеоның ішінде бір дебютті толыққанды қарастыру мүмкін емес. Менің басты мақсатым, мысалы D4, E2, бұл жердегі ат D4 2 вариант, ат F6 вариантын қарап шықтық, C5 вариантын қарап шықтық. Содан кейін келесі G7, ат F6, ат C3 вариантын қарап шықтық. Және соңғы вариант бұл жерде мысалы D4 жедік және піл C4 деген тілікті де жасасақ болады. Онда піл C5 деп жүрістіп. Шотланд партиясынан итальян партиясына өтіп кетуге тырысу керек. Жалпы мен сіздерге айтарым, егер де E5 деп ойнайтын болсаңыздар, открытые дебюты на пути к испанской партии, осы кітапты мұқият оқысаңыздар, жалпы қаралармен қиналмайсыздар. Мен осындай видео. Каналдағы видео орнайтын болса лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар, сұрақтарыңызды болса қойыңыздар. Шама шарқыма сәйкес жауап беруге тырысамын. Жақсылықта кездесейік. Сау сәлемет болыңыздар.